Шахарда шағын және орта бизнес субъектілерінің көрсеткіштері көңіл көншітерлік деңгейде. Сандарды сөйлетсек, кәсібін дөңгелетіп отырғандардың қатары 120 мыңға жетіп, 15%-ға өсіпті. Бұл биылғы жылдың 1-ші наурызындағы меже. Оң өзгерістер туралы құлағдар еткен қала әкімі Ахметжан Есімов отырыс барысында Алматы еліміздің ең ірі бизнес өңірі екендігін атап өтті. Мәжілісте төбесін көрсеткен бақылаушы орындар мен орталық мемлекеттік органдардың аумақтық бөлімшелеріне шағын және орта бизнесті тексеруге қатысты мораторийдің қатаң сақталуын жіті қадағалауды тапсырды. Президенттің тапсырмасын, оның жарлығын орындау аясында нақтылы шараларды жүзеге асыруға жет. Кәсіпкерлердің шаруаларын алға дамыту үшін алғы шарттарды ұйымдастыра білу керек. Осылайша бизнесмендердің қызметінің жақсара түсуіне әрі жеңілдетуіне мүмкіндер ашылады. Біздің шаһарымыздың дамуына әсер етпек. Қала басшысы кәсіпкерліктің белсенді субъектілерінің 1/3 астабына жүргізілген тексерулер олардың жойылу рәсіміне қатысты болғандығын жеткізді. Сондықтан қала әкімі Алматы қаласы кәсіпкерлер палатасымен бірге мемлекеттік органдарға кәсіпкерлік қызметті жақсартудың шараларына байланысты ұсыныс жасауды тапсырды. Ізінше өңделген ұсыныс Қазақстан Республикасының үкіметіне жіберілетін болады. Что мешает сегодня предпринимателям? Бұл жиында кәсіпкерлерге не кедергі осы сынды мәселелер талқыланды. Нақты ұсыныстар айтылды. Мәселен, қалалық кәсіпкерлер палатасы жанынан кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөнінде кеңес ашылды. Яғни қазіргі таңда елбасының жарлығына орай тиісті шаралар атқарылып жатыр. Бүгін қалалық құзырлы органдар, прокуратура өкілдері бір үстел басында бас қосты. Осылай қарқынды түрде жүзеге асырыла берсе, менің ойымша 2015 жылы елімізде кәсіпкерлік жаңа белеске көтеріледі. Мәжіліс соңында қала іскерлік кеңесі жеке құрамының жобасы мақұлданды. Алматы қаласы әкімдігі мен қала кәсіпкерлер палатасының бірігіп жұмыс атқаратындығы жөніндегі меморандумға қол қойылды. Бұл құжаттың мақсаты кәсіпкерлік жұмысты дамыту, Алматы қаласының экономикасын одан әрі көтеру. Сондай-ақ кәсіпкерлік қызметті жандандыру үшін институционалды негіздерді құру міндеттеледі. Қайырбек Жайлыбекұлы, Ерлан Сағынбеков, Меруерт Талғатқызы, Алматы телеарнасы.